Менің елім мәңгілік ел. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған республикалық жастар акциясы Шымкентте жалғасты. Қазақстан халқы ассамблеясының ұйытқы болуымен өткен шараға 5000-нан аса адам қатысты. Мақсат – мәңгілік ел жалпыұлттық патриоттық идеясын жастардың бойына сіңіру. Айта кетейік, оңтүстікте 100-ден астам этнос өкілі тұрады. Мерекелік шара кезінде мәңгілік ел жастарының жетістіктері Қазақстан республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына атты кітап Жамбыл облысының жастарына табысталды. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев егемендігіміздің туын көтеріп, қазығын қағып, біздерді осы бүгінгі еркін күнге тамаша заманға алып келді. Құрметті жастарым, ол жай ғана тойлау емес, осы 25 жылдығымызды қорытындылау, ол өткен 25 жылымызға баға беру.